Баршаңызға қайырлы футбол кеші, құрметті жанкүйерлер. QFL.kz сайтының тікелей эфирінде Қазақстан чемпионаты. Турнирлік кестеде көршілес орналасқан Астана Қылжар арасындағы ойынды біз сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Екі команданың да жағдайы өте ауыр. Шаруасы күйзелген сәтте міне бір-біріне қарсы матч өткізеді. Және осы ойында жеңген команданың тасы әрі қарай өрбуі мүмкін, ал жеңілген команданың жағдайы қысылтаяң болып, біраз өзгерістер болуы ықтимал. Сол үшін бұл өте жауапты ойын. Осы маусымда қандай да бір жетістікке жету жетпеу осы ойынға тікелей байланысты шығар. Ал бұл ойынның комментаторы Бексұлтан Күйлімқос. Ендеше назарымыз отандық футболымызда. Футбол Петропавл қаласында орналасқан Қарасай стадионында өтеді және сіздердің назарларыңызға тікелей эфир. Ал бұл ойынның бас төрешісі міне назарымызда Денис Измайлов. Бүгінгі ойынның бас рефериі, оған көмектесетін ассистенттер Амангелді Жүсіп пен Әлішер Мұңбаев, құсалық төреші Владимир Никлевич, ал вар төрешісі Александр Затула. Ойыншылар алаңда, қызыл жейдеде. Бүгін алаң иелері Қызылжар өнер көрсетеді. 3-4-3 сұлбасын көріп отырмыз. Шебетун шабуыл шемінде, Бугуридзенің қасында. 27-ші нөмірлі команда капитаны Евгений Березкин, 2-ші Олар Жақсыбаев, 5-ші нөмірлі Рафаэль Сабино, 9-ші Алексей Шебетун, 10-ші нөмірлі Юрий Бушман, 14 Ардақ Сәулет, 19 Лука Имнадзе, 20 қарсыластан. Сонымен ортаға пас, соққы керек, соққы болмады, бірақ топ әлі де Қызылжарда, қауіпті болуы ықтимал. Дегенмен соңында бұл топ Александр Заруцкийдің шағында табылды. Бұл ойында жеңімпаз анықталмады, бірде-бір нәтижесімен матч тәмамдалды. Ал жалпы сәуір айының соңында Астана соңғы рет жеңіске жетті деп айттық, ал Қылжар болса премьер-лигада жылдам топ-тауттан ойынға қосты. Бугуридзе айбалаңына енді, қауіпті болуы мүмкін, соққы керек, соққы, бірақ деп қалды. Барлық турнирлік кестені қарап анықтаймыз. Сонымен соққы Томасов. Иә, асығыс танытқан секілді Марин да тоқтатпай тепкісі келді. Бірақ соққы қорғаушының соққысы, бірақ Владислав Сорокинс мүлт кетті. Шайқалуға жақын, ал бұл жерде Камара. Соққы, сонымен ой-ой, қалай гол соға алмады, тіпті офсайдта тіркелген екен. Вадим Петров қайтарды, бірақ керсетілген допқа Аханону бірінші жетті, тепті, бірақ тура Петровқа ол доп тиді. Қайталан көрейік, қорғаныстағы қателік. Соққы қақпаш қайтарды және екінші мүмкіндіктен де гол соғылмады. Ал енді офсайт болғаны сөз. Сұлақай ғой, енді тебе алмайды. Пас берді Эбонгтың соққысы және Петров керемет бұл соққыны қайтарды. Петровтың түр, бірақ өз ұмтылды. Доп Бушманда, Березкин қауіпті болуы мүмкін. Березкин тепті, бірақ керемет сейф. Емін еркін соққы жасауға Астана қорғаушылары мүмкіндік беріп қойды. Аса қауіпті жағдай. Эбонг Осейге пас, соққы қақпашының тура қолында. Ал ендеше көрейік. Төрешінің ысқырғы шалында Элхан Астанов жоқ. Бұл жерде Томасын соққысы және қақпашы Петров.
Жақсы сейв жасады. Тәрекелді. Күтпеген жерін Тамасов. Камара. Сол жақтан шабуылды бастады Камара. Айбалаңында. Міне пас. Соққы керек Тамасов депті. Және доп. Қолға тиді. Пенальти. 11 метр айып тобын. Басқазы белгіледі. Ал доп алдында Әлхан Астанов. Әлхан Астанов, Вадим Петровқа қарсы. Сонымен Астанов депті және гол. 1-0. Астана алға шықты. Қонақта сары жейделілер міне гол соқты. Пенальтидің арқасында Астана алға шықты. Бұл осы маусымдағы Астананың үшінші пенальтиі. Перескин. Бриджидің соққысы. Бұл доп тосу үшін Заруцкий қатты қиналмады. Вараговский. Және бас төреші ойынды аяқтады. Астана 0-1 есебімен жеңіске жетті. 27-ші сәуірден бері жалғасып келе жатқан жеңіссіз серияны осылайша елорданың командасы аяқтады. Жалпы Астана футбол клубы жанкүйерлерін біз осы жеңіспен құттықтаймыз. 3 ұпай еншілеп, дәл қазір олар 8-ші сатыға көтерілді. Және қайраттан салыстырғанда ұпай айырмасы 3-ге дейін қысқарды. Ал Қызылжар болса, міне сол 10-ші орынды әрмен қарай қала береді. Және 9-ші орындағы Жетісу мен ұпай айырмасы 5-ге дейін созылып отыр. Ұзап отыр. Осылайша біздің матчымыз аяқталды. Аса қызықты матч деп айта алмаймын. Комментатор қызметінде болған Бексұлы Келімқос. Сау болыңыздар. Жеңісті күнде жолыққанша.